Түркістан облысы, Шардара қаласы. Нөмірі 16-шы колледж. Өзін-өзі тану пәнінің оқытушысы Базарбекова Толқын Абилдаевна. Мейірімділік құны жоқ байлық. Мейірімділік бұл саңлаулар естейтін және соқырлар көретін тіл. Адамзат арасындағы қарым-қатынас мейірімнен бастау алады. Мейірімділік бұл ізгіліктің жолы. Табиғаттағы барлық жылу күннен, өмірдегі барлық жылу адамнан демекші. Бір-бірімізге деген қамқорлығымыз бен бауырмалдылығымыз шынайы болса екен. Мейірімділік баланың бойына рухани адамгершілік қасиеттерді ұялатып, жақсы жаманды ажыратып, адамдық асыл қасиеттерді игеруге ықпал етеді. Риясыз жақсылық жасау биік адамгершіліктің белгісі. Жаның ашып, жарылхама, жарылхама, қымбаттым. Жан ауырып баратқан соң, жасыра алмай тіл қаттым. Барса келмес сапарында, түсім қашып, түн қаттым. Бір нәрсемді жоғалттым да, бір нәрсемді ұрлаттым. Сан соқпақты сапарымда, мықтымын ғой деушедім. Бейіттіктің барлығында, бойым менен өлшедім. Жарылхама, берме маған жауыздықтың семсерін. Мейірім бер, мұңайғанда жасым сүртем, мен сенім. Мейірім бер, мейірім бер, жүрегімді тас қылма. Үйде ғана мейірім бер, түзде жортқан қасқырға. Сенесің бе, сезесің бе, сенің үшін бас құрбан. Естілмеген әнің мүңмен, алты қырдың астына. Бір нәрсемді жоғалттым мен, бір нәрсемді ұрлаттым. Сон іздедім, айдын көлдің ақ қуларын шулаттым. Барса келмес сапарымда, түсім қашып, түн қаттым. Мейірім бер, мейірім бер, саған келдім, қымбаттым. Базар іші дуылдап тұр. 12-13 жасар бала мест қарын саудагерінің алдындағы қуырылған тауғы тіне өзінің тарамыз қолдарын созып еді. Анау бірден байқап, жүргеншіпен итеріп жіберді. Мен құлап жатқан баланың көзінен мынаны оқыдым. Адамдар, адамдар, қаталсыңдар. Қаталдықтан әлағзар татарсыңдар. Жалғыздықтан зарығып ашынғанда мен сендерді асылдар дебем. Сипайдау шашымнан дебем. Жоқ, тас екен жүректерінде. Шыншылдық деген жоқ екен тілектерінде. Өздерің оны күлгістіп жасырған менен мейірімге сараңсыңдар. Түбі содан жазымда табарсыңдар. Бір жылы көз қарастарыңа зар қадымда. Соның ұзақ бақыт қой қамыққан ұлға. О, адамдар, сендердің зұлымдықтарың шыдатпай өртеді мені. Не деген тазық едіңдер. Шуақсыз
Құрай демес пе, жасыл егіндер. Мейірім аңсап, жүрегім қаңсырап тұрған, сұмдықтар мен қамшылап тұнған. Жанымда үміт, сенімдерім түгесілгенде, лақтырып тастап кеттіңде, күресін жерге. Сендерден, сендерден байлық сұраман өліп кетсенде. Алтындарыңды алмаспын, төгіп кетсенде. Мейірімге ғана мұқтажбын, білесіңдер ме? Мейірімге ғана мұқтажбын, білесіңдер ме? Заман дамып жатқанмен мұнан аңғар, мейірімнің жұрдай боп жүр адамдар. Ең үлкенін сауаптың алады екен, бірінші боп кешірім сұрағандар. Бірақ бүгін көп адам ұнықпайды, өзіне еш бір кінә жолықпайды. Сен ұмытып кеткенмен еш қашанда өкпелеген адамын ұмытпайды. Көңіліне қойсақ та жара салып, менен оның төмен ғой бағасы анық. Деген оймен кешірім сұрамаймыз, тұрам ба деп алдында ала сарып. Айналдық па тас жүрек сорлыға біз. Мейірімсіз боп кеттік сол күнәміз. Кешірші деп келсе де бір бейшара, аяғыма жығыл деп қор қыламыз. Шариаттың есігін күзеткендер, бір-біріңе көңілді мұз еткендер. Жақсы адам ол қатесіз адам емес, өз қатесін түсініп түзеткендер. Ерейістен шығады есінемі, кекшіл адам сауаптан кешігеді. Кешіріңдер адамдар, бір-біріңді кешіргенді Құдай да кешіреді. Көптен биік болғандай көкірегім, өкінемін көп сөйлеп көкіредім. Біліп білмей егерде ренжітсем, мен сіздерді кешірім, өкінемін.